Армстар хава 24 арнасында жаңалықтар уақыты студияда Қуанша Саңғызы. Эпидемиологиялық ахуалды бағалау матрицасына сай Алматы қаласы жасыл аймаққа ауысты. Дегенмен әлі де 5 өңір қызыл аймақта тұр. Қазақстанда өткен тәулікте 1342 адамнан коронавирус анықталды. Павлодар облысында 252, Ақмола облысында 201, Алматы қаласында 115, Нұр-Сұлтан қаласында 112, Қостанай облысында 102 дерек тіркелді. Ал жалпы ел бойынша ауырғандар саны 186711. Кеше ел бойынша 867 адам коронавирус індетінен емделіп шықты. Бүгінге дейін Қазақстанда 167914 науқас қауіпті вирустан айықты. Түркістан облысына бірінші кезекте COVID-19 инфекциясына қарсы Спутник V вакцинасының 1300 дозасы жеткізілгені жайында хабарланды. Вакцина бұзылмас үшін арнайы мұздатқыш камералар қажет. Облыс әкімі баспасөз қызметінің ақпарына сүйенсек, қазір өңірде 600 литрлік 2 мұздатқыш камера бар. Бұдан бөлек ақпан айында көлемі 140 литр болатын 20 мұздатқыш пен көлемі 600 литр болатын тағы 2 мұздатқыш әкелінеді. Ал облыстық қоғам денсаулық басқармасының басшысы Марат Пашимов жалпы 950 мың адамға вакцина егіледі. Ең бірінші болып инфекциялық ауруханада жұмыс істейтін медицина қызметкерлеріне екпе салынады. Мұнан соң жедел жәрдем емханада қызмет ететін мамандарға Түркістан облысына ақпан айының соңына дейін тағы 180 мың вакцина дозасы жеткізіледі деді. Алжирде халықты коронавирусқа қарсы ресейлік Спутник V екпесімен вакциналау басталды. Елге әзірге 50 мың доза вакцина жеткізілген. Ауқымда шара алғаш болып, елдегі індеттің басты ошағын айналған Блида провинциясында қолға алынды. Бастапқа кезеңде екпе дәргерлерге, қарттар мен созылмалы ауруы бар адамдарға салынбақ. Содан кейін халықтың қалған топтарын вакциналау жоспарланған. Бүгін ең қуанышты күн. Біз бұл сәтті көп күттік. Індетке қарсы вакцина алып жатқанымыз үшін үкіметке алғысымыз шексіз. Әрине, екпеге оңайлықпен қол жеткен жоқ. Енді індет қасіретінен арыларымыз деген үміттеміз. Грекия астанасында індеттің кеңінен таралуына байланысты шектеулер қатаңдатылды. Себебі соңғы аптада шаһарда вирусты жұқтырғандар саны күрт өскен. Жаңа тәртіпке сай бірер апта бұрын ашылған дүкендерде тұтынушыларды қабылдау тәртіп өзгерді. Ал дүйсенбі күні орта мектептерді ашу туралы жоспар қайта қаралып, тек алғашқы 3-ші сынып оқушыларына ғана мектеп қабырғасына оралуға рұқсат етілді. Айта кетейік, Грекияда былтыр қараша айында енгізілген карантин мен коменданттық сағат тек 2 апта бұрын жеңілдетіле бастаған еді. Ал ресми дерекке сүйенсек, 10 миллионнан астам халқы бар Грекияда 155 мың адам вирусты жұқтырған. Кәрі құрлықта 92 миллион адам кедейлікте өмір сүріп жатыр. Бұл туралы Біріккен Ұлттар Ұйымының осы мәселе бойынша арнайы баяндамашысы Оливье де Шутер мәлімдеді. Халықаралық ұйым өкілінің айтуынша пандемия жағдайды нашарлата түскен. Салдарынан биылғы күзде Европада қайыршылық шарықтау шегіне жетеді. Жоқшылық қазірдің өзінде Еврода халқының 20%-не кер әсер еткен. Аймақта жалақының азаюынан 20 миллиондай азамат қиындыққа тап болған. Еурокомиссия одақ елдеріне әлеуметтік жағдайға көп көңіл бөлу керектігін ескертті. Ал жоқшылықпен күресу үшін атқарылып жатқан шаралар жеткіліксіз. Мысалы, салық, жалақы мәселесі әрдайым жетілдіріліп отыруы тиіс. Айтпағымыз, әлеуметтік мәселерге көп көңіл бөлінуі қажет. Оңтүстік Кореяда алғаш рет қаланы цифрландыру жобасы қолға алынды. Елдің оңтүстік батысында Digital Twin пилоттық жобасы жүзеге асырылып жатыр. Виртуалды технологиялардың көмегімен қаладағы әр нысанның нақты көшірмесі жасалды. Ол не үшін қажет? Елдегі меншікті тілшіміз Владислав Цой жоба сырына үңілді. Кореядағы жер және геокинестік ақпарат корпорациясының штаб-пәтері осы. Оның қабырғасында Digital Twin жобасы дайындалды. Бұл осы ұйым ғимаратының үш үлшемді моделі. Оның көмегімен әр қабатты бөлшектеуге болады. Жүйе ғимаратта қандай жабдықтар орнатылғанында көруге мүмкіндік береді.
бізде бұл ақпараттың нақты екеніне куә болдық. Шынында да ғимаратқа тек осы дезинфекциялық қақпалар арқылы кіруге болады. Олар киімді зарарсыздандырып, шаңнан тазартады. Тағы бір сканер дене қызуын өлшеп, бетперде болуын қадағалайды. Мұнда ғимаратқа 306 адамның кіргені көрсетілген. Оның үшеуінен дене қызуы жоғары болған, ал 9-ында бетперде жоқ. Бұл жиі өртті сөндіруге көмектеседі. Алдымен сенсор түтінді анықтап, төтенше жағдай қызметтерін ескертеді. Осылайша мамандар бірнеше секунд ішінде ғимараттың 3D көшірмесі арқылы құрылыста қандай материалдар қолданылғанын және әр қабатта қанша адам барын біле алады. Digital Twin табиғи апаттардан келетін зиянды азайтуға қабілетті. Жер сілкінісі болған жағдайда жүйе қаланың қай аймақтары қауіпсіз екенін анықтай алады. Кейін тұрғындарды сол жерге көшіру қажет болады. Су тасқынында да жасанды интеллектке иек артамыз. Ол судың қай жерге көп жиналатының нақты айтады. 2018 жылдан бастап қаланың 3-тен 1-і, яғни 200 шаршы шақырым аумақ цифрландырылған. Бұл жұмысты ағымдағы жылдың бірінші жартысына дейін аяқтау жоспарланып отыр. Жоба 5000-ға жуық жаңа жұмыс орнын құруға мүмкіндік береді. Digital Twin-ді құрғанда жерде GPO, жисаңе иннен. Цифрлық егіз технологияларды жүзеге асыру үшін үшті жер үсті және жер асты құрылыстарын салу қажет. Ол үшін көптеген компания тартылады. Біз өз күшімізбен емес, IT немесе кеңістік ақпарат ұсынатын ұйымдармен жұмыс істейміз. Сонымен цифрлық егіз технологиясын қолдану үшін модельдеу қосымшалар қажет. Біріншіден бұл қолжетімді және қауіпсіз қосымшалар болуы керек. 2022 жылға дейін Digital Twin жобасына 6,5 миллион доллар инвестиция салынады. Чонджудың үш өлшемді моделі жасалғаннан кейін жүйені Кореяның басқа қалаларында енгізу жоспары бар. Владислав Цой, Ольга Лян, Хабар 24, оңтүстік Корея. Шығыс Қазақстан облысының шекаралық аймақтарына жастар оралып, мал шаруашылығын дамытып жатыр. Солардың бірі Үржар ауданы Қаратал ауылында тұратын Аманжол Дайыров. Елордадағы тәптәуір қызметін тастап, ата кәсіпті жалғастыру ниетімен туған елге оралған іскер жігіт бүгінде қорасын қойға жайлауын жылқыға толтырып отыр. Мемлекет қолдауымен техникалар алыпты. Ендігі мақсаты сыбаға бағдарламасы арқылы асыл тұқымды ірі қара сатып алып, бордақылау алаңын ашу. Бүгінде ауылда игерілмей жатқан бос жер жоқ. Мал шаруашылығы қарқынды дамып келеді, дейді әкімдіктегілер. Қараталдық Аманжол Дайыров жоғарғы инженерлік мамандық алған соң Алматы, Нұр-Сұлтан қалаларындағы ірі құрылыс компанияларында 7 жыл жұмыс істепті. Дегенмен жусанның есімен кең даланы сағынған жігіт отбасымен 3 жыл бұрын туған ауылын оралған. Ата кәсіпті дөңгелетуге әкесінде көмегі көп дегенін айтады. Бүгінде осы маңайда қорасы малға толған беделді шаруа қожалығына айналды. Мал өсірсең қой өсір, өнім оның көл өсір деп қазақтан бекер айтпаған ғой. Қойдың бағасы да биыл тұвай-тұвай жақсы болып тұр. Жоқ дегенде тоқтылардың өзі 35 мыңнан өтіп тұр ғой. 35 мың деген бір талай ақша ғой. Бізде карантин кезінде осы дәу осы ауылдарда асағат сезілген жоқ. Малы бар адамға асағат сезілген жоқ. Бізге кризисте асағат сезілмейді шынын айтқанда. Жүн өңдейтін, тер өңдейтін бір зауыттар салынса ма дейміз. Біздің ауданымызда, ауылымызда мал шаруашылығы жақсы дамыған. Барлық жердегі проблема осы. Тер өткізу, жүн өткізу мәселесі біраз оң шешімін тапса ма дейміз. Іскер азамат мемлекет қолдауымен лизингке 2 трактор алған. Биыл сыбаға бағдарламасы арқылы 100 бас асыл тұқымды сиыр алып, бордақы алаңын ашуды көздеп отыр. Жергілікті әкімдік жер мәселесінде шешіп беріпті. Еңбегімен елге сыйлы болған азамат ауылдағы тұрмыс төмен отбасыларға да қарайласып тұрады екен. Еш өкінбеймін. Осы ауылға келіп, өзімнің бір үлесімді тигізіп жатқаныма қуаныштымын. Ауылда өз ауылым, өз жерім. Жастарға айтарым, ауылға келсін, істесін, ауылда барлық жағдай бар, бұрынғыдай емес. Бұл мал шаруашылығын бастағанда талай қиындықтар болды ғой, қиындықтар болмады емес. Ең бастысы қиыншылығына шыдап, барлығына төзіп істесе болғаны. Жастар тұрақтаған, бүгінгі күні басқа ауылдардан, басқа елді мекендерден біздің округімізге көшіп келіп, кішігірім кәсіптерін ашып жатқан жастарда жоқ емес. Атап айтқанда ауылда тойхана, құрылыс материалдарын шығаратын цехтар ашылды, наубайхана ашылды. Осы соңғы 3-4 жылдың ішінде мемлекеттік жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасы шеңберінде 27 азаматқа
3 миллион тенгеден жаңағы үкіметтің жеңілдетілген 6% несиесін апердік. Сыбаға бағдарламасының шеңберінде қожалықтар өздерінің қожалығын ары қарай дамыту үшін алды 10 миллионнан 20 миллионға дейін ұсақ мал, ірі қара малдарын өсіруге несие алған шаруа қожалықтары бар. Ауылға жастар тұрақтаған сайын мектептегі бала саны да өсіп келеді екен. Осындағы 30 жыл жөндеу көрмеген орта мектептің де биыл жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы арқылы есік терезесі ауыстырылып, жылу жүйесі ретке келіпті. Оған қазынадан 22 миллион теңге бөлінген. Болат Көкенайұлы, Медет Өмірханов, Берік Жобалайұлы, Хабар 24, Шығыс Қазақстан облысынан. Шымкенттің қоғамдық көлік жүргізушілері сыпайы болуды үйренеді. Олар үшін арнайы тәлім-тәрбиелік курс өткізілмек. Жақсы әдетті бойына сіңіру сабағына 2000-дай адам қатысады. Соңғы уақытта жолаушылар тарапынан автобус жүргізушілерінің дөрекілігі жөнінде арыз шағым көбейіп кеткен. Тұрғындар сұрағына дұрыс жауап қайтармай, бір-бірімен жарысып, тіпті жаға жыртысуға дейін баратын шымкенттік жүргізушілердің әлеуметтік желіде талай жұлдыз болғаны белгілі. Енді әдеп курсынан өткен соң тәртіпке көнбесе жұмыстан шығаруға тура келеді, дейді диспетчерлік қызмет орталығының мамандары. Автобус жүргізушілері сондай-ақ психология негіздерін оқып, алғашқы медициналық көмек көрсетуді меңгереді. Жолаушылар жаңа бастамаға жүгенсіз жүргізушілерді сабасына түсіреді деп үміт артып отыр. Есть многочисленные жалобы от жүргізушілердің дөрекілігі жөнінде жолаушылардан түскен арыз шағым толастар емес. Кондукторлардың да тәртібі жетісіп тұрған жоқ. Сол себепті осы оқу орталығын ашуды қолға алдық. Петропавлдық оқушы инновациялық қоқыс жәшігін ойлап тапты. Арман Нұрышев жобасына 2 апта арнаған. Жас өнертапқыштың тұрмыстық қалдықтарды тастайтын бұйымы толық автоматтандырылған. Ультрадатчиктер енгізілген. Бағдарлама бойынша жәшіктің қақпағы адам қолымен өздігімен ашылып жабылады. Енді Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушысы экологиялық жобасына демеуші тауып, қоршаған ортаны қорғауға өз үлесін қосқысы келеді. Нам пришла идея создать курну после того, как мы... Бұл идеяға қаладағы шашылып жатқан қоқыстар себеп болды. Желден тұрмыстық қалдықтар жан жаққа ұшып қоршаған ортаны ластап жатыр. Осының бәрі өзекті мәселе, сондықтан осындай ойға келдік. Қарағанды облысында рухани жаңғыру бағдарламасы аясында қасиетті Ұлытау фотоальбомы жарық көрді. Сурет топтамасынан тұратын кітаптың мөлшері бастапқыда 1000 данамен шығарылған. Туристерге арналған құрал жақын арада облыстың барлық білім мекемелері мен кітапханаларына жеткізілмек. Ұйымдастырушылар фотоальбомға арналған материалды 4 жыл бойы жинақтаған. Сонымен қатар суретшілер құтты мекеннің 200-ге жуық көрікті жерін арнайы фотоаппаратқа түсіріп алған. Естеріңізге сала кетейік, Ұлытау ауданын Қазақстанның рухани һәм мәдени киелі жеріне айналдыру мақсаты бар. Ұлт ұясы Ұлытауда мемлекет қорғауындағы 700-ден астам тарихи ескерткіштер шоғырланған. Аймақ облыстың туристік орталығына айналуы үшін мемлекет басшысының тапсырмасымен арнайы туристік орталықтар салынып жатыр. Қазірдің өзінде Ұлытауға жыл сайын орта есеппен 16 мың турист келетін көрінеді. Бізге маңызды бұл тарихи орталық. Бұл жерде қазақ халқының, қазақ мемлекетінің құрылына байланысты тарихи оқиғалар осы ұлтауда болған. Бүкіл мына қазақ хандарының бәрі осы жерде болды десек қателеспейміз. Сол себептен біз мына фотоальбомды арнайы шығарып отырмыз. Осы фотоальбом арқылы кез келген турист бүкіл мәліметті алады. Ал енді мысалы осының ішінде жаңағы Жошхан дейік. Жошханға бару қалай барым десе, ол жаңағы сапар орталығына келеді де, сол жерден міндетті түрде жолын, жаңағы сол жөнінде мәліметін, керек болса жаңағы видеосын, проспектін деген соның бәрін алады. Ақпараттар легі осындай, келесі эфирде жүздескенше.